Семейде 6-шы қабаттан құлаған 6 жасар қыз аман қалды. Анасы үйге жалғыз қалдырып кеткен бүлдіршін балконға шығып, құлап денесінің бірнеше жерін сындырған. Қыз баланың құлаған ең әуел тұрғындар байқапты. Періштесі қаққан сәби бүгінде балалар ауруханасында ем алып жатыр. Семейдің энергетика ықшам ауданында 6-шы үйдің 6-шы қабатынан 6 жастағы қыз бала дәл осы жерге құлап кеткен. Алдымен оны өтіп бара жатқан адамдар байқап, жедел жәрдем шақырған. Оқиға сенбі күні болған екен. Дәрігерлердің айтуынша, қыз бала бас сүйек жарақатын алған және сол жақ иығы сынып кеткен. Абырой болғанда аман қалған баланы дереу балалар емханасының жансақтау бөліміне жеткізген. Мұндай оқиға Семейде жыл басынан бірінші рет тіркелгенімен, елімізде осыған ұқсас терезеден құлап мерт болып жатқан балалар саны азаяр емес. Осыған орай төтенше жағдай қызметкерлері дабыл қағуда. Осыны жағдайларды болдырмау мақсатында жаңа көп қабатты үйлер тұрғындарын сұрайтынбыз, қауіпсіздік шараларын күшейтіп, терезелерін темір тол орнатқандарын жөн деп санаймыз. Қазіргі таңда кішкентай бүлдіршіннің жағдайы қалыпты, дәрігерлер алаңдауға негіз жоқ дейді. 12 тамызда хирургия бөліміне 60-тан құлаған бала келіп түсті. Қазіргі таңда жағдайы тұрақты, емін алуда, емі жоспарлы түрде жүргізілуде. Жоғары қабаттан құлаған қызды ата-анасы үйге жалғыз қалдырып сыртқа шығып кеткен екен. Науқастың ата-анасы сұхбат беруден бас тартып, мән-жайды баяндауға ниет білдірмеді. Динара Ерболқызы, Жаслан Тілеубергенов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.